ата заңымыздың жобасының 8-ші бабында нақты жазылып жатыр. Жер және оның қойнауы, су көздері, барлық табиғи ресурстар халыққа тиесілі. Ол не деген? Халық бірден бір биліктің көзі. Осы ата заңымыздың негізінде ол да жазылған. Ең басты бізге жер. Жер болмаса басқа ештеңе де болмайды. Экономикада болмайды, саясатта болмайды. Сондықтан біздер біріншіден міне әріптестерім, азамат бауырым жаңа айтып жатыр. Біздер жерді аялауымыз керек. Жерді құрметтеуіміз керек. Және де аталарымыздан қалған, бабаларымыздан қалған жерімізді қорғауымыз керек. Сонда біздер мықты мемлекет боламыз. Жерімізді аялап, жеріміздің байлығынан түскен игілігін мемлекет осы ата заңымыз, конституция арқылы халыққа тиесілігін дәлелдеп отыр. Ол не деген сөз? Ол әрбір қазақстандық оны сезіну керек деген сөз.